Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы өз көз қарасымды білдіремін. Сөз тіркесі. Бүгінгі сабақта сөйлемнен сөз тіркесін бөліп алуды үйренесіңдер. Балалар, сөз тіркесі дегеніміз не еді? Ережені есімізге түсірейік. Сөз тіркесі дегеніміз алдыңғы сөз, соңғы сөзге бағына байланысқан екі не одан да көп сөз тобын сөз тіркесі дейміз. 48-ші жаттығу. Сөз және сөз тіркестерін салыстырамыз. Үй. Кен үй. Нені байқадық? Сөз бір ғана сөзден тұр. Ал сөз тіркесі екі сөзден тұр екен. Бару. Жайлауға бару. Бару бір сөз, ал жайлауға бару. Сөз тіркесі екі сөзден тұр екен. Өшіргіш. Өшіргіш пен өшіру. Өшіргіш бір сөз, ал өшіргіш пен өшіру екі сөзден тұр екен. Пәтер. Бір сөз, екінші пәтер. Екі сөздің тіркесі арқылы жасалып тұр екен. Оқушылар, енді 49-ші жаттығуға қараймыз. Әр қатарды өзіне ұқсас сөз тіркестерімен толықтырып жазыңдар. Мектептің ауласы. Нені байқадық? Мектеп зат есім, ауласы ол да зат есімнен жасалып тұр екен. Біздің құрайтын сөз тіркесімізде зат есімімен зат есімнің тіркесуі арқылы жасалу керек. Екінші, терең көл. Сын есімімен зат есімнің тіркесуі арқылы жасалып тұр. Екі ешкі. Сан есімімен зат есімнің тіркесуі арқылы жасалып тұр. Ақыл айт. Зат есімімен етістіктің тіркесуі арқылы жасалып тұр. Олай болса ойланамыз. Ойланып болдық па? Олай болса, менің жауабыммен тексеріп көріңдер. Үйдің ауласы. Яғни, екеуі де зат есімімен жасалып тұр екен. Ащы көл. Сын есімімен зат есімнің тіркесуі арқылы жасалды. Бес ешкі. Сан есімімен зат есімнің тіркесуі арқылы жасалып тұр. Сөз айт. Зат есімімен етістіктің тіркесуі арқылы жасалып тұр. Олай болса балалар, сөз тіркесі қалай жасалады екен? Сызбаға назар аударамыз. Қорытынды жасаймыз. Сөз тіркесі зат есімімен зат есімнің тіркесу арқылы жасалады екен. Сын есіммен зат есімнің тіркесу арқылы жасалады екен. Келесі, сан есіммен зат есімнің тіркесу арқылы жасалады екен. Зат есіммен етістіктің тіркесуі арқылы жасалады екен. Олай болса балалар, осы ережеге мысалдар келтірейік. Есіктің тұтқасы. Қандай сөз табынан болып тұр? Екеуі де зат есімнен болып тұр екен. Ашық аспан. Сын есіммен зат есімнен болып тұр екен. Үшінші сынып. Сан есіммен зат есімнен жасалып тұр. Бидай екті. Зат есіммен етістіктен жасалып тұр екен. Оқушылар, 51-ші жаттығуға назар аударамыз. Өлеңді көшіріп жазып, сөз тіркестерін табасыңдар. Бесікті жатқа сатпайды. Бабалар рухы сынады деп. Шаңырақты отқа жақпайды. Киесімен ұрады деп. Осы өлеңді көркем етіп жазамыз. Жазып болсақ, балалар,
осы өлеңдегі сөз тіркестерін табамыз. Бесікті жатқа сатпайды. Нені сатпайды? Бесікті сатпайды. Кімге сатпайды? Жатқа сатпайды. Енді екінші жолды талдаймыз. Бабалар рухы сынады. Несі сынады? Рухы сынады. Кімдердің рухы? Бабалардың рухы. Балалар, енді сендерге тапсырма. Үшінші және төртінші жолдағы сөз тіркестерін өздерің табасындар. Осы өлеңдегі кейбір сөздердің түсініктемесімен танысайық. Рух – рухани күш, ішкі қуат, батылдық, зор қасиет. Кие – белгілі бір заттың, тіршілік иесінің ерекше тылсым күшке ие қасиеті. Қазақы наным сенім бойынша өзен, көл, орман, тау, мал құстардың қорғаушысы екен. Балалар, енді 52-ші жаттығуға қараймыз. Жұмбақтардан сөз тіркестерін тауып, кестеге орналастырасыңдар. Алдымен жұмбақты оқып, шешуін тауып алайық. Кішкен ат пен үлкен ат бір қазыққа байлаулы. Айналса да мың қабат тілемейді айдауды. Шешуін табыңдар. Шешуі сағат екен. Балалар, енді осы жұмбақтағы сөз тіркесін табайықшы. Тауып болсақ, кестеге салып көреміз. Кішкен ат, үлкен ат, яғни сын есім мен зат есімнің тіркесі арқылы жасалып тұр. Бір қазық мың қабат. Бұл сан есім мен зат есімнің тіркесуі арқылы жасалған екен. Қазыққа байлаулы. Зат есім мен етістіктің тіркесуі арқылы жасалған. Бұйра тұлымы желмен ойнайды. Қызыл мұрны жерге бойлайды. Жұмбақтың шешуін табыңдар. Не деп ойлайсыңдар? Әрине ол сәбіз екен балалар. Ал енді балалар, осы жұмбақтағы сөз тіркестерін табамыз. Тауып болсақ, оны кестеге салып көрейік. Бұйра тұлымы, қызыл мұрны. Яғни бұл сын есім мен зат есімнің тіркесуі арқылы жасалып тұр екен. Желмен ойнайды. Жерге бойлайды. Зат есім мен етістіктің тіркесуі арқылы жасалған екен. Балалар, енді тапсырма. Осы жұмбақтың шешуіндегі бір сөзді алып, мәтін құраймыз. Мен сәбіз деген сөзді алдым. Қазір сол мәтінді бәріміз бірге оқиық. Сәбіз барлық жерде өседі. Жаңа жиналған сәбіз құнарлы тағам. Әсіресе, балаларға өте пайдалы. Сәбіздің ағзаға берер пайдасы халыққа ертеден ақ белгілі. Сәбіздің көмегімен тыныш жолдарын, жүрек, бауырды емдейді. Сәбіздің пайдасы шырынында көбірек сақталады. Балалар, бұл мәтіннен біз сәбіздің пайдасы туралы білдік. Бүгінгі сабақта біз нені білдік? Сөйлемнен сөз тіркесін бөліп алуды үйрендіңдер, мәтін құрастырдыңдар. Сабақ осымен аяқталды, сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар?
Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы есептерді шығаруда жиындардың қиылысуы мен бірігуінің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолдану. Ендеше бүгінгі сабақта есеп шығарған кезде жиындардың бірігуі мен қиылысуының ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолдануды үйренесіңдер. Ендеше жиындарды қарастырайық. Диаграмманың көмегімен А және В, В және А жиындарының қиылысуын бейнеле. Ортақ элементтері бар жиындарды анықта. Жиындар қай уақытта қиылысады? Жиындар егер ортақ элементтері болса ғана қиылысады. Ортақ элемент дегеніміз не? Ортақ элемент дегеніміз екі жиынға да тиісті элемент. Берілген А жиынның элементтерін оқимыз. А жиыны 1, 2, 3, 4 цифрларынан құралады. В жиынның элементтері 3, 4, 5. С жиынының элементтері 4, 7, 8. Д жиынның элементтері 9, 10 және 11. А және В жиындарының қиылысуын бейнелейміз. Қалай бейнелейміз? Қиылысқан екі дөңгелектің көмегімен бейнелейміз. А жиынының элементтерін және В жиынының элементтерін салыстырамыз, зерделейміз. А жиыны 1, 2, 3, 4. В жиынының элементтері 3, 4 және 5. Екі дөңгелектің қиылысқан жеріне екі жиынға да ортақ элементтерді қарастырамыз және жазамыз. А жиынына, В жиынына ортақ элемент 3, 4. 3, 4 цифрлары. Ендеше дөңгелектің қиылысқан жеріне осы аталған цифрларды жазып аламыз. Енді А жиынына тиісті элементтерді қарастырамыз. А жиынына 1 және 2 цифрлары тиісті. А жиынына жазамыз. В жиынына тиісті элементті қарастырамыз. В-ға 5 цифры тиісті. 5 цифрын жаздық. Енді В және А жиындарының қиылысуын қарастырамыз. В және А жиындарының қиылысуын өзара қиылысқан екі дөңгелектің көмегімен бейнелейміз. Екі дөңгелектің қиылысқан жеріне осы В және А жиынына ортақ элементтерді жазамыз. Екі жиынға да ортақ элемент 4 және 3 цифрлары. Қиылысқан жеріне жаздық. В жиынына тиісті элементті анықтаймыз. Ол 5 цифры жаздық. А жиынына тиісті элементтер 1 мен 2 цифры. А жиынына әкеліп жаздық. Енді қандай тұжырым жасай аласыңдар? А мен В жиынын қарастырдық. В мен А жиынын қарастырдық. Қиылысқан дөңгелектің көмегімен бейнеледік және ортақ элементтерін анықтадық. Қандай қорытынды жасаймыз? Демек, А және В жиындарының қиылысуы В және А жиындарының қиылысуына тең болады. Бұл жиындардың ауыстырымдылы қасиетке ие ме? Қандай қорытынды шығарасыңдар? Ендеше жиындар ауыстырымдылы қасиетке ие екен. Келесі үш жиынның қиылысуын қарастырамыз. Диаграмманың көмегімен А, В және С жиындарының қиылысуын бейнелейміз. Қалай бейнелейміз? Үш дөңгелектің көмегімен бейнелейміз. А жиынының элементтерін қарастырамыз. 1, 2, 3, 4. В жиынының элементтері 3, 4 және 5 цифрлары. С жиынының элементтері 4, 7 және 8 цифрлары. А мен В жиынын қиылыстырамыз. 2 қиылысқан дөңгелектің көмегімен бейнелеп аламыз. А және В жиындарының қиылысуының нәтижесінде пайда болған жиынға үшінші С жиынын қиылыстырамыз. Енді осы үш жиынға, яғни үш дөңгелектің қиылысуына ортақ, яғни А, В және С жиындарына ортақ элементті іздестіреміз. Ол
төрт цифры А жиынында бар, В жиынында бар, және С жиынында бар. Сондықтан да үш жиынға да ортақ элементтерді осы жиынға жазамыз. Ал екі жиынға, яғни А мен В жиынға ортақ элемент үш цифры. Үш цифры А жиынында бар, және В жиынында бар. Сондықтан да үш цифрын жаздық. Енді тек қана А жиынына тиісті бір және екі цифрын жазамыз. В жиынына тиісті бес цифрын жазамыз. Ал С жиынына тиісті жеті және сегіз цифрларын жазамыз. Ендеше В мен С жиынын қиылыстырамыз. Осы екі жиынның қиылысуы нәтижесінде пайда болған жиынға А жиынын қиылыстырамыз. Үш дөңгелектің қиылысқан жеріне, яғни мына жерге В, С, А жиындарына ортақ элементті жазамыз. Ол төрт цифры. Төрт цифры В жиынының элементі, төрт цифры А жиынының элементі, төрт цифры С жиынының элементі. Ал екі жиынның қиылысқан жеріне үш цифрын жазамыз. Үш цифры В мен А жиынының элементі. В жиынына тиісті элемент бес цифрын жазамыз. Ал тек қана А жиынына тиісті элемент бір мен екі цифрын жазамыз. Сегіз жиынына тиісті элементтер жеті және сегіз цифрларын жазамыз. Қандай қорытынды шығарамыз? А мен В жиынының қиылысуы мен С жиынының қиылысуы, В және С жиынының қиылысуы мен А жиынының қиылысуына тең. Демек, бұл жиындар қандай қасиетке ие? Терімділік қасиетке ие. Есте сақта, жиындардың бірігуі жиындардың ретіне тәуелді емес. А және В жиынының қиылысуы мен В және А жиынының қиылысуы өзара тең. А және В жиынының қиылысуы мен С жиынының қиылысуы, В және С жиындарының қиылысуы мен А жиынының қиылысуына тең. Бұл жиындардың қиылысуының терімділік қасиеті, ал А және В жиынының қиылысуы мен тең В жиыны мен А жиынының қиылысуы бұл жиындардың қиылысуының ауыстырымдылық қасиеті. Диаграмманың көмегімен А және В, В және А жиындарының бірігуін бейнелейміз. Бұл жиындардың элементтеріне назар аударамыз. А жиынының элементтері 1, 2, 3, 4, В жиынының элементтері 3, 4 және 5 цифрлары. А мен В жиынына да ортақ элементті қарастырамыз. Екі жиынға да ортақ элементтер 3 және 4 цифрлары. Ал А жиынына тиісті элементтер 1 және 2 цифрлары болса, В жиынына тиісті элемент ол 5. Енді В мен А жиынының бірігуін қарастырамыз. Екі жиынға да ортақ элемент 3 және 4 цифрлары. Тек В жиынына тиісті элемент 5 цифры болса, ал А жиынына тиісті элементтер 1 және 2 цифрлары. Қандай қорытынды шығарамыз? А В жиындарының бірігуі В А жиындарының бірігуіне тең. А және В жиындарының бірігуінің нәтижесінде элементтер 1, 2, 3, 4 және 5 цифрлары. Сабағымызды қорытындылайық. Есептерді шешу барысында жиындардың қиылысуы мен бірігуінің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолдану арқылы шешілетін есептерді құрастыруда үйрендіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.
Hello, boys and girls. I'm very glad to see you today. The topic of our lesson, when I was little. When I was little, my favorite place was the fun fair. What about you? Tell me please, what was your favorite place when you were little? You can say, when I was little, my favorite place was the zoo. Or, when I was little, my favorite place was the water park. Great. Dear students, the topic of our lesson is When I was little. Балалар, бүгінгі тақырыбымыз мен кішкентай кезімде. Today we will learn new words, read Armand's portfolio, and revise irregular verbs. Бүгінгі сабақта жаңа сөздер үйренеміз, Арманның портфолиосымен танысамыз, және бұрыс етістіктерді қайталаймыз. Now, dear students, first, let's learn the new words. Please listen and repeat. Cute, cute, сүйкімді. Hero, hero, батыр. Take a dog for a walk. Take a dog for a walk. Итті серуендеуге алып бару. Fun fair. Fun fair. Аттракциондары бар жәрменке. Портфолио. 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 Dear students, do you have your own portfolio? If yes, it's great. If no, you should start one. Look at the picture. This is Arman, and he has his own portfolio. And today he wants to tell us about it. Let's read it together. But stop. What can we see? There are some pictures instead of words. Let's put the words back. So, are you ready? What was his favorite place? Well done. His favorite place was the swimming pool. What game did he like playing? Great. Arman liked playing board games. What was his favorite toy? You are right. His favorite toy was the train. Good. What was his favorite food? Well, his favorite food was ice cream. What was his favorite animal? Well, his favorite animal was his dog, Artus. What did he do in the park? Great! He took his dog for a walk in the park. Well done, dear students. You are very clever. Now we are ready to read the text. Please follow my reading. Hi. I'm Arman. This is my portfolio. When I was little, I was cute and funny. My favorite place was the swimming pool. I went there with my father. My hero was Dmitry Balandin. He can swim really well. And I liked playing board games with my friends. My favorite toy was my train,
and it was yellow. Yellow was my favorite color. My favorite food was ice cream. My favorite animal was my pet dog, Arthur. I took my dog for a walk in the park. Now, boys and girls, can you answer these questions using the short answers yes and no? First, let's read the questions. The first, was Arman funny when he was little? The second, was Arman's favorite place the water park when he was little? The third, did Arman like playing chess when he was little? And the last one, did Arman take his dog for a walk when he was little? Now, please answer these questions. You have some time. I think you are ready. Let's check the answers. Was Arman funny when he was little? Yes, he was funny when he was little. The second, was Arman's favorite place the water park when he was little? No. Arman's favorite place was the swimming pool. The third, did Arman like playing chess when he was little? Great. Yes, Arman liked playing board games. Did Arman take his dog for a walk when he was little? Wonderful. Yes, he took his dog for a walk in the park. Well done, dear students. Балалар, бұрыс етістер жаттаудың оңай жолы өлең жолдарын жатқа оқу. Ендеше өлеңді бірге оқиық. Are you ready? Let's start. Get got got, get got got. Arman has a dog and he likes it a lot. Have had had, have had had. His dog got lost. Now Arman is sad. Find, found, found. Find, found, found. Arman runs in the park all around. See, saw, seen. See, saw, seen. Arman found his dog in the bush, which is very green. Perfect, dear students. You are very clever. You tried your best. I think you have learned irregular forms of verbs. Now, dear students, can you match the verbs to their past simple forms? You have some time. I think you are ready. Let's check. So, the first, get, got, great, find, found, well done, see, saw, good, have, had, well done, do, did, great. Well done, dear students. So, today we have learned the new words, have read Arman's portfolio, and have revised irregular verbs. Dear students, today you did great job. You are super. Boys and girls, our lesson is over. See you at the next lesson.